Бірыңғай зейнетақы қорынан шетелдік компаниялардың басқаруына берілген қаржы көлемі 1 миллиард 400 миллион долларға жетті. Бұл қордағы ақшаның шамамен 5%. Ұлттық банк өкілдерінің айтуынша ақша үшін алаңдауға негіз жоқ. Керісінше бұл қаржыны арттыру үшін жасалып отыр. Қазақстандықтар қарттығыма деп жинаған ақшаның бір бөлігін қазір алпауыт 4 компания басқарып отыр. Әрқайсындағы қаржы көлемі шамамен 25%-ға артып, инвестициялық табыс 85 миллиард теңгеге жеткен.